Ал қазір Шахмырза бірден жақсы жаңалығымызға көшікші. Шымылдық жабылсын. Уақытымыз кем деген, сол себепті кімге келді, кімге келді деп кәдімгі сіздерден сұрамай, бірден экраннан көрсетейік, үміткер таңдаған қатысушының есімі. Қалың мал, төлеймін? Төлеймін. Төлеймін? Төлемеймін. Егер де сіз қалың мал сұрамайтын ару болсаңыз, онда мен таңдап келіңіз. Тіпті біз емес Мадиярдың өзі қыздарға таңғалатын сияқтысың. Естерің дұрыс па? Қалай мені таңдап келесің деп. Мен де андай бір басқаша чувствовал отырмын, өзімде ауырайын деп андай бір чувствовал отырмын да. Бірақ вообще сенген жоқпын бүгін келеді деп. Жоқ, Венера ханым өте әдемі болып тұрсың. Не? Олар да қалып қоймайды. Олжас, тыныштық па саған бүгін? Не болды? Жоқ, жай комплимент. Жақсы ма, барлығы бірдеме бүлдіріп қойдың ба сыртта, айтшы маған. Жоқ, әлде Венера тым әдемі болып тұр ма бүгін? Ерекше жарқырап тұр да соны. Негізі көп комплимент білдіре бермеймін ғой, осы уақытқа дейінгі білдіретін комплименттердің бәрін бүгін білдіріп тастайын деген ғой. Сосын сенің комплименттерің негізі өте қауіпті. Сол себепті Олжас, рахмет, естідім бір рет. Жаңа сіз Шахмырза айтып қалып едіңіз ғой, қазір екі сағатқа жетпей келеді деп. Негізі шынымен де бір екі сағатқа жетпей келіп қалды. Қандай үміткер таңдап келді деген сол қызық. Көреміз бе онда? Бірден көрейік Шахмырза. Көрейік, уақыт аз. Үміткерді ортаға шақырайық. Сәлеметсіз бе? Бәрі құлаватқанның эмоциясын көре алмай тұрмын. Танысайық. Егер көрсетесің ау өзіңді. Иә. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Қалыңыз қалай? Баршаңызға сәлем. Рахмет. Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Есіміңіз? Мен есімім Алина. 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 Жасыңыз? Жасым 28-ге толдым бүгін. Бүгін. Мені қоса қыдыртатыңыз келді. 28-ге бүгін толдыңыз ба? Алина? Бүгін толдым. Бүгін 15-ге. Туған күніңізбен құттықтаймыз. Өмірдегі барлық жақсылықты тілейміз. Жасыңызға жас қоса беріңіз. Туған күніңіз құтты болсын. Рахмет. Туған күніңізбен. Венера ханым. Венера ханым. Өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Мен әншімін. Спортпен шұғылданамын. Вокалмен айналысамын. Ағылшын тілін үйреніп жүрмін қазіргі уақытта. Және де автошколада. Әуесқой әншісіз бе? Кәсіби әншісіз. Мен негізі ресторандарда, кафелерде өлең айтатын мұндай еді ба. Қазір өзі өз карьерімді бастадым. Ал мамандығыңыз бойынша? Алина, мамандығыңыз бойынша? Мамандығым қатысы жоқ, конечно, өлең айтатын ма. Өзім юридическен бітірген, бірақ та жұмыс істей алмадым. Заңгер маман бітірдіңіз. Өзіңіздің отбасыңыз туралы айтып берсеңіз, қанша ағайындысыз? Отбасым туралы әкем бар, анам бар, яғни екі кішкентай братишкам бар, және де сестренкам бар, тоже өзімнен кіші. Қай жердің? Венера ханым, қай жердің тумасыз? Про, ладно, айта берейінші же. Айсажан. Көзім минус 3-да, зрение менде минус 3-де. Анау сізде футболка ма или татуировка ма сол көрме атыр? Татуировка, менде де минус тоже. А сізде татуировка ма анау? Бұлай, бұлай ма? Айсажан, сен көзің салмайтын жерге салып кетесің. Я целом ничего такого, как бы я творческая личность, поэтому... Ласта! Нина того напал, дейді ғой. Негізі әзіл болған бірақ. Негізі Алина шынымен қайтпайтын қайсарғыз екен. Сіз жалпы қош келдіңіз, таңдауыңыз керемет екен. Бізде Шахмырза 6-шы маусымда... Шымылдық жабулы тұрғанына шүкір дейсің ғой. 6-шы маусымда Азиза деген қатысушы болып еді ғой. Сол Азизамен әріптес екен. Сіз жалпы танисыз ба, танымайсыз ба? Ол да әнші еді ғой дегенім ғой. Танымайды екен. Жоқ, ладно. Шын айтып кетейін, честно, бұл передачаны онша қараған жоқпын. Жүргеневті оқымаған сіз, сіз? Алина, сіз негізі творческая личность дейсіз, сұғы тағы қа жеріңізде татуировка бар? Төрт татуировкам бар. Төрт, көрсетсің үшін?
Так. На спине, на руке, на ноге и... Ну, давайте, вы же творческая, я тоже творческий парень. Не, наверное, сейчас мимо полностью. Жок, я не полностью имею сенок. Айсажан, сен не обхызық петту, сон чыра. Я сонсуатыму, уйным дешеду отыр, сен сөйлемес мяна кейінгізе. Я Шахмырзай, тогда Айсажан, сен емес Мадиярды таңдады, уже мойындашы болды. Сен таңдаудағы жігіт емес, но уже түсіп қалдың. Тағы да сұрақ қойыншы сізге. Негізі... Финансовый жағына қарайсыз ба жігіттің, және де кездесулерде төлеуге қалай қарайсыз, 50-50 или жігіт төлеу керек, қалай қарайсыз ол жағына? Не, ну в целом финансы жағынан, конечно, ойлаймын то, что, ну, большинство зависит от мужчин. Не было. То есть мен өзім, конечно, зарабатываю, да, и, естественно, қасымда тоже зарабатывать ететін адамды. А тогда вот требуешь соответствовать деген, ну, дегенше. Аха, өткен арақатынастар жайлы. Тұрмыста болғансыз ба әлде? Тұрмыста болмағамын. Кешіріңіз, шақыратыр. Мен сұрақ қойсам бола, мен білген кептір негізінде. Жаңа айтып жатыр ғой, сіз Мадиярды зерттеп қарап келмеген сияқты, өткені құнағы, сіз бұл жігітіміз қыздың шотына өмір сүргенге енді жақсы қарайды. Етен сізге де бір кездесуді маған ұйымдастырып бер десе. Не айтып отырсыңдар? Жай, сен жатсың ғой, жаңа Айса жаңа маған сен сөйлемеші деп. Айсажанның сатыр баса бересіңдер ма? Үміттер кепті не қарайды одан кейін? Мен өзім қыздарға қарайды ғой, қыздар саған бәрі қарайды ғой. Қош бол, не айтып отырсыңдар? Мен сразу айтып кетейін, мен заранее программаны қараған жоқпын шынымен. Біз Мадиярмен негізі қазір ойна салсам мүмкін есіне. Манаржан соншалықты бір мәз болып отыр, білмеймін, қызынап қалды ма, не болды Манаржан? Айтсаш енді. Мақпан жоқ, просто жас 28 екен да, бірақ 28 жасында 18 жастағы, 19 жастағы балаға жазған, мен үшін қате сияқты па еді. Білмеймін енді, сол жазған ба, ол қан. Маған біреу жазған, және де осы қыз ба жоқ па, білмейсің, иә? Осы қызға айнымайды. Еші әншімін деді. Ол маған жазғанда әншітігін, әнші қыздығын ол жазған қызда ше. Қыздар бір-біріне ұқсай береді ғой негізінде жалпы. Мүмкін бір шатасып отырған шығар. Тіпті жазғанның өзінде де бопты жарайды енді қыз. Танысқысы келген шығар, одан кейін бірнеше вариантты қарастырған, сені бақылаған, ұнамай қалғаннан кейін Мадиярға келген шығар енді. Сен тіпті жақсы жігітсің да просто. Иә, тіпті. Мадияр кішкене бізде андай бұлықтырып жүреді да бірдеңені. Ақпараты көп жігіт болғаннан кейін қыздар сондай жігіттерді жақсы көреді ғой, өзің де біліп отырсың ғой оны, иә. Әлде өкініп отырсың ба, маған келу керек еді? Жоқ, нормально. Талғамдағы қыздар қандай сенің өзің? Мен талғамдағы қыздар, мен негізі талғамдағы қыз келген. Менің талғамдағы қыз келген. Бірақ білмеймін. Енді алдағы уақытта көресіздер. Не болды? Мәселе бар ма аралары? Иә, бір мәселе болып тұр. Қателеспесем, үміткерің есімі Қарақат. Иә, Қарақат. Қарақат өте әдемі қыз еді, иә, шынымен жан не істеді деген секілді. Таза мен талғамдағы қыз. Отбасың не деп жатыр? Отбасым барлығы ойбай келім болатын қыз, осы қызды әкел деген сияқты. Болды, түсір деп жатыр ма? Иә, сөйтіп айтып жатыр, бірақ енді арамызда бір мәселе болып тұр. Мәселе кім тараптан болып жатыр? Сенің жақтан ба, әлде қыз жақтан? Қыз жақтан болып тұр. Қыз жақтан болып жатыр, иә? Қыз жақтан тек қана бір мәселе болуы мүмкін, оның ата-анасы қарсы болу. Солай десек те болады шығар, білмеймін енді. А неге қарсы болып жатыр онда? Мүмкін эфирге шығар, эфирге. Өйткені мен айтқанмын дейді ба, маған қарсы болса мақұл, енді түсіндірейін өзімді туралы, көрсейін мен өзімді деп. Өйтсем жоқ, саған қарсылығы жоқ, осылай-осылай, сен мен шынмен сен ұнатып бардым, сенмен үйленгім келеді дегенде, сенмен жұп болғым келеді дегенде қылған қыз. Мен маған да қыз көңілімен шықты, бірақ білмеймін, осындай бір күшті бір нәрсе басталады да, бірақ білмеймін, өз жерім айлет. Бірақ енді қызды көргеніне бірақ күн болды ғой, бірден осы қыз менің талғамымда қыз деп шешім қабылдадың ба сонда? Иә, мен мынандайға сенбейтінмін, бір көргеннен ғашық болу дегенге сенбейтінмін. Демек сен ғашық болып қалдың? Мүмкін. Ғашық болғанда қалай бір сол жанды көргенде, Манаржанның айтары көп секілді, алдағы уақытта міндетті түрде ортаға алып Қарақат екеуін сұрайтын боламыз енді алыстан. Құдай қаласа.
Ал құрметті көрермен, бізде жаңа таныстық Мадиярды таңдап, Алина есімді үміткер келіп отыр. Ал бізге студияға сыйлық келді. Есіңе түстім ба деген сыйлық. Ол сыйлық біздің Алинаға ерекше назарын аударып отырған, барынша татуировкалары бар жерлерді денесіндегі көрсетіп жатқан жаңғарын алған. Айса жан, саған бүгін сыйлық келді. Венера ханым, мен ойымша бір пранк бұл. Жоқ, Жазира екеуіңдікі бір адам емес па? Есіңе түсті. Алина, мен тату. Енді Айса жан ашып көрсең. Бәлкім сол кезде есіңе түсер. Не екен, Айса жан? Енді микрофонға. Айса жан, микрофонға айтсаң, қандай сыйлық алғаныңды? Я получил, дорогие друзья, мыло, кырсабын. Кырсабын. И многоразовую бритву. Не знаю, что за намек, білмеймін. Айтам, бірақ кімнің әзілі болмаса да өте бір түрлі әзіл екен. Жоқ, ешкімді есіңе. Ал есіңе не түсу керек? Бұдан? Не знаешь, ақ Венера ханым. Тұтыш қадыра. Венера ханым. Құмысай, сен ба оны істеп атқандар? Жоқ, кішкене. Кеше гіден бер енді түсініксіз бір сыйлықтар келіп жатыр ғой. Мына жерде айтам да, со Жазира мен екеуіңнің сыйлықтарының намектары бір-біріне ұқсайтышы. Екеуің бір адаммен кездесіп жүрген жоқсыңдар ма? Құмысай, осы сыйлық қандай намек беруі мүмкін? Кім түсініксіз? Айсы жа? Венера ханым. Күдігің бар ма? Күдігім? Қандай күдік? Не что это мне значит? Мен түсініп отқан жоқ. Просто кто-то прикалывается менің ойымша, бірақ. Жоқ, енді бәріміз түсініп отырық қой намекті. Енді осы жұмбақтың шешімін алдағы уақытта біле жатармыз, иә? Бір деген намек па не? Кішігірім үзінді болып тұр ғой. Кешегі сыйлығы бар, бүгінгі. Ау, Ботажан, міндетті түрде сұрағыңды қоятын боласың. Ал қазір Мадияр, бірден шымылдықты ашып, Алинамен танысуға қалай қарайсың? Иә, әрине, өйткені жаңағыдай айтып отыр ғой, біз съемкада болдық деген сияқты. Керемет, көрейік, шымылдық ашылсын. Ал, Мадияр. Жаңа ғана үміткер айтты ғой, негізі таныды, түсірілім деді ма? Я, бұл кісі әншімін деп айтып отыр ғой, жаңағыдай съемкасына мен роліне түсіп берген болатынмын. Ол қандай түсірілім болды? Клип қой, андай кішігірім да. Бейнебаян. Бейнебаянда, иә. А, бейнебаяныңызда басты рөлді сомдады ма? Иә. Мен сол кезде андай. А қандай болды? Негізі былай ғой, екі түрлі болады. Әнші ән айтып тұрады да. Бір қыз бен жігіт махаббат ойнайды. Яғни бір-біріне ғашықтардың рөлін ойнайды. Немесе әнші қыздың өзі белгілі бір рөлді ойнайды да, қасында бір жігіт шақырады. Сондай болды, екінші вариант. Мен айтып берсем болады ма? Сіздер ғашықтарды ойнадыңыздар сол. Ғашықтар емес, керісінше бізде мынандай болды. Мен жігіттің рөлі, чтобы бір семья болады, ажырасатын қып, мен ұратын қылып, короче, сондай болды. Мен оны Инстаграмға да салған болатын кезінде. Сосын. Я Шах Мырза, мен Алинаға айтып кетсем бола ма? Енді денеңізді көрдік, татуировка, черновик екен да? Бірақ енді сізден сұрайын деген... Атыңыз кім болады, есіміңіз? Сізден сұрайын деген ойынды нақтылап айтып бастайын, соңына дейін сосын жауап берсеңіз, иә? Подождите, есіміңіз кім болады? Жанель, аузыңызға байқап сөйлеңіз, хорошо? Черновик демей. Сіздің татуировкаңызды айтып отырмын. Нормально, татуировка, нормально сөйлеп айтуға болады, хорошо? Граница деген болады, личная граница, субординация. Я уважаю ваши границы, мен сіздің границаңызды артып тұрған жоқ. Черновиктен ол оскорбительный, понимаете? Можете сказать татуировкаңыз деп. Мен өзімнің пікірімді айтуға имею право. И мен айтайын дегенім просто... Так я тоже имею право остановить, понимаете? Сіздің аяласыз ба? Жанель, сен қыз болды. Шақ Мырза, осы әңгімені ертең жалғастырса қалай қарайсыз? Жалпы қалай таныс болдыңыздар? Қанша жыл бұрын? Осы сұрақтардың барлығын анық қанығын білу үшін. Ертең берсе келе аласыз ғой? Иә, конечно. Мадияр, таныстық? Жалғасады әрине. Керемет. Таныстық жалғасса, онда біз қоштасуымыз керек. Құрметті көрермен, ертең бүкіл әңгімелердің жалғасы 12:00.